Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Python тіліндегі else циклін басқару. Else қалай жұмыс жасайды? Else for және while циклдерінің сыртында орналасады. Цикл шарты ақиқат болған жағдайда цикл денесі орындалады. Әйтпесе, шарт жалған болған жағдайда else циклінің операторлары орындалады. Енді блок сызбасымен таныстырайын. Бұл жерде цикл шарты беріледі. Егер шарт ақиқат болған жағдайда, онда while немесе for циклының командалары орындалады, әйтпесе else цикл командалары орындалады. Яғни циклдың шарты жалған болған жағдайда else циклының командалары орындалатын болады. Енді мысал қарастырайық. Мысалы, ұзындығы n бүтін сандар тізбегі берілген, осы тізбек тек оң сандардан тұрса, онда тізбектің қосындысын есептеу керек, әйтпесе тізбекте теріс сан бар деген жауапты экранға шығару керек. Бұл жерде for циклы берілген, циклдың ішінде шарт беріліп тұр. Егер x саны 0-ден кіші болса, онда тізбекте теріс сан бар деп, брекпен программа тоқтайды цикл. Әйтпесе else-тен кейінгі print командасы орындалады. Келесі мысал, санның цифрларының құрамында 5-тен кіші цифр болмаса, онда мұндай санды мықты сан деп атайды. X натурал саны берілген, осы сан мықты сан болса, әйтпесе жоқ жауабын экранға шығаратын программа құру қажет. Бұл жерде while циклы қолданылған, циклдың ішінде шарт беріледі. Егер қамыз кіші болса 5-тен, онда жоқ деген хабарлама шығып, брекпен цикл тоқтайды. Әйтпесе деген жауап шығу қажет. Бірінші есеп, бұл жерде n натурал саны берілген, цифрлардың арасында 7 цифр болса, онда error деп хабарлама шығу керек, әйтпесе цифрлардың қосындысы экранға шығу қажет. Бұл жерде шарт беріледі, егер қамыз тең 7-ге болса, онда print error мен программа цикл жұмысын тоқтатады, әйтпесе сандардың қосындысы, яғни цифрлардың қосындысы экранға шығады. Екінші есеп, бізде латын әріптерінен құралған L жол берілген, осы жолда қаріп кездеседі ма, соны тексеру керек. Болса бар, әйтпесе жоқ деген жауап шығу қажет. Бұл жерде шарт беріледі, егер I жолында қаріпі болса бар деп брекпен цикл тоқтайды, әйтпесе жоқ деген хабарлама экранға шығады. Бүгінгі тақырып сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Сіздермен бірге болған Тұрмағамбетова Жанат Амангелдіқызы. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар.